O'sha götürük. Так. Айтайын. Баста. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, барша қазақстандықтар, жалпы болған оқиғаны білесіздер. Мұның бесі күні үйден шығып кеткен болатынмын таңертеңгісін 8-дердің шамасында. Оның себебі мына Махмудов Нұржан дегенге мен жазып алдым да, содан мессенджерден қорқытқан болатынмын. Сосын бұлар кәдімгідей Дулат Ағаділ сияқты сондай жағдай бола ма деп мен қорықтым біріншіден. Екіншіден, бұлар мына үші күні мен провокацияға барған кезде жұбайым Айгүлді МПС-ке алып кіріп кетті. Жаңағы ешқандай повесткасы сот болды. Сол жерде мен прокурорға сұрадым, прокурорға айттым, талап еттім. Бұл ешқандай жаңағы повесткасы не болған сот деп, содан сескендім. Бұл жерде мені жапқан себебі бұлар маған ішке кіргізіп алып, мен ол жерде ешқандай айқайлаған жоқпын, ешқандай жаңағы неге қатысқан жоқпын, бірақ бұлар қаттырақ сөйлеңіз, қаттырақ. Маған 488 мен 667 баппен бұлар мені және жаппақшы болды. Бұлар өздері қалаған уақытында жабады, қалаған уақытында қалаған статьяны қояды. Мен ол жерде ешқандай айқайлаған жоқпын, мен тек жұбайымның шығуын күтіп тұрдым сол жерде есіктің алдында. Содан кейін бұл жаңағы мессенджерде жазған қорқытқаны бар, олар сол 4 күні де 5 күні де есіктің алдында тек қадағалап мені күтіп тұрды. Сондықтан мен қорқып кетіп қалдым, бірақ 2 күн бойы далада жүрдім. Бүгін мана кеш түстен кейін жаңағы бір көшеден бір кісіні тоқтатып алып, телеграмнан жаңағы инстаграмнан қарап, үйдің жағдайын көріп, үйге қайтып келдім деген. Жаңағы қараңғы түскенде келіп, түнде келдім, сағат 12-лерде келдім. Содан жаңағы осында келіп отырмыз. Жуынып шайынып келіп отырмын осында. Давайте я объясню на русском языке, хоть пусть их будет коряво. Так, сегодня какое число у нас? Так, сегодня 8, да? 8 августа ночью 12 часов, в районе 12 часов объявился мой супруг пропавший, Джумаев Аблавас. С 5 числа я била тревогу по нему. Это было не напрасно. Действительно, он испугался от всего, что происходило. Задержания незаконные, всех задерживали, всех там, не знаю, судили по какой-то статье. Действительно, 3 августа на Джумаева Аблаваса было возбуждено, не возбуждено, административный протокол, что является незаконным. Был оформлен протокол административный по нарушению 488, часть 11. Как вы знаете, полиция постоянно после скольких нарушений, это вообще незаконно. Вот видите, из-за поступки вот такого поступка полицейских, скольких закрыли. Из-за 3 августа они меня обманным путем вызвали, завели в МПС, осудили из-за поездку в Талапкер, из-за поездку в Басар, о чем я вообще не жалею. Вот теперь сегодня вот такой факт у нас. Потом из-за этого меня осудили, пришла группа поддержки, всех задержали, в ГУВД затащили. Мы писали там, мы тут ходили, стояли, требовали у полицейских, чтобы выдали нам хотя бы какую-нибудь информацию по задержанным. Если бы нормальный полицейский, адекватный полицейский вышел, сказал бы, через минут 20 или через час или через 2 часа ваши вот эти задержанные лица пофамильно сказал бы, выйдут, подождите, не шумите, расходитесь по домам, мы бы разошлись по домам. Нет, они всех с грубой силой, применив грубую силу, задержали, затаскали. И опять, помимо 488 статьи, всем влепили административное правонарушение 667. После этого, 4 августа, начались преследования с применением сил, забирали женщин. Не знаю, что за бандитизм, что за, не знаю, что за у них беспредел.
Вот теперь мой супруг 5 августа, он 4 августа был дома, 5 августа он внезапно исчез. Не обнаружив дома моего мужа, я забила тревогу, о чем я вообще не жалею. И я правильно сделала. Если каждый раз, если на мою сторону опять-таки со стороны полиции будет какое-то вот давление, преследование, я еще хуже сделаю тревогу. Да, я понимаю, сейчас со стороны Европарламента, со стороны международных дипломатов на Казахстан идет давление, и это правильно, потому что я била тревогу, из-за того, что я тоже испугалась, а вдруг его забрали, убили, как Дулата Агадыля, как это было 25 февраля 2020 года. Гражданский активист Дулат Агадыль был убит полицейскими, его забрали также из дома, он мирно вышел и домой не вернулся. Такой же страх был у Аблаваса, так как он написал правдивый пост, так как там действительно Махмудов Нуржан, так зовут? Махмудов Нуржан, действительно при каждых мирных акциях, мирных митингах дает распоряжение своим сотрудникам, задерживает. И поэтому он написал такой пост. И после этого на него поступает угроза от некой Шахризада, то ли это мужчина, то ли это женщина, непонятно. И после этой угрозы 3 августа утром приходят, звонят все эти записи у нас имеются. Сотрудник пробации звонит моему супругу и говорит, что хочет встретиться с ним начальник МВС. А начальником МВС является на данный момент этот Махмудов Нуржан. Во второй раз звонит, говорит, вы когда выйдете, вы готовы, ну, не знаю, у них там словесная перепалка идет. Потом звонит Есенгул Дидар, замначальник пробации. Там уже у них спор идет. Ну, все это, вот эти споры, телефонные звонки, все это у нас имеется. Ну, я заявляю, что мой супруг сегодня объявился, вот он. Мы сегодня пришли сами в ГУВД, чтобы объявить, что прекратили розыск. Вот, Абен, есть тебе что добавить? Сол жаңағы пробацияға шақырған күні Есенгул Дидар, сол қасынан Нұржан, дүйсенбі екеуі маған айтқан болатын, сені жаңа МПС-тің бастығымен сөйлескісі келіп жатыр. А МПС-тің бастығы Махмудов Нұржан, ол жаңағы мессенджерде қорқытқан болатын. Сондықтан ол ештеңеден қайтпайтынын білемін. Мен сұрақ қойшы. Абен, осы істе, осы жалпы 3 август күні сен шақырып, содан кейін саған аңдулар, үйге келіп полиция аңдып тұрып сондай болды ма? Иә, төрті күні кешке, мен ертерек кешке емес, мен сағат 4-тердің шамасынан келдім, содан кейін артымша полиция келіп қайта сол жерде жүрді, машинамен көрді, қыздарым көрді, суретке түсіріп алды. Сосын мен таңертең туған кезде де қарасам, таңертең де тұр екен. Бұлар күні-түні сол жерде торуылдап жүр. Бұлар жаңағы мені сол 3 күнгі болған оқиғамен мен түгел келіспеймін. Өйткені бұл жерде мен тек жұбайымды шығуын талап етіп тұрдым сол жерде. Басқа мен ешқандай прокурорға басқа ешқандай айтқан жоқпын. Сол үшін маған 488 мен 667-ні 5 август күні неште шығып кеттің? 5 август күні сағат 8-дердің шамасы болар деп, 8-дердің шамасы шығып кеттім. Енді осы маған хабар беріп кетпейсің ба? В общем, қадірменді қазақ елі, бізде осындай жағдай болды. 5 август күні Жұмаев Аблаваш жоқ болды деп мен дабыл қақтым, жүзекке соқтым. 7-ші, міне, нешінші, бұл нешесі? 8 август күні келіп тұр түнде өзі. Қалай шығып кетті, солай келіп тұр. Я сама в шоке. Бір жағынан Абеннің расымен қорыққандығы рас, Дулат Ағаділдің ісі бәрімізге жүректі сабақ болып отыр. Одан бөлек қаншама активистерді қамап жатыр, босатылсын сенімдері. Осы 3 август күні мені соттаған күннен бастап қаншама активистерді 10 тәулікке, 7 тәулікке жауып тастады. Сол да себеп болып жатыр болған. Ал енді Абен қазір полицияға өз аяғымен келіп тұр. Осы қазір тікелей эфирді полиция өкілдері көріп тұр.
осыншама бізге қиындық туғызған полицияның кесірінен бұның барлығы. Опять-таки, давайте я на русском скажу. Все эти действия, которые был совершен Джумаевым Аблавасом, это не зря. То есть со стороны полиции действительно на нашу сторону идет давление, постоянно преследуют, постоянно наружное наблюдение идет за нами. Вот итог. Человек испугался, сбежал, не сбежал, скажем так, ушел из дома. Мен өз жанұямның қауіпсіздігін сақтағым келді. Сол жағдайда мен кетуіме мәжбүр болдым. Өйткені бұл жаңағы кеш болмай тұрып, сондай әрекетке бардым мен. Енді сен не үшін қайтып келдің, Абен? Мен қайтып келген себебім, мен осы бүгін күндіз түстен кейін сағат 4-5-тердің шамасы ма екен, 6 болдым, сол шамаларда мен бір көшеде кетіп бара жатқанда тоқтатып, сұрасам телефонда тек Инстаграм бар екен, сол Инстаграм арқылы көрдім. Сөйтіп өзімнің семьямның жағдайын көрдім, осындай қиналып жатқан, қынжылып жатқанын көрдім, мен үйге қайтып келдім. Өйткені мен қамаса қамасын мейлі, бірақ мен семьямның жаным ашып, семьямның жағдайын көріп келдім. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Полиция өкілі шықты. Кім тоқтай қойыңызшы, бір ауыз сөз айтып жібере қойыңызшы, полиция тікелей эфирге түсіп жатыр еді ғой. Тікелей эфирді іште өткізе аламын ба? Жоқ, өткізе алмайсыз. Бұл қазір үлкен нонсенс, үлкен айқай болып кетті ғой. Олар бізді анық қанығын білу керек. Өйткені мына қазір бұл тағы да давление бола ма деп біздер Сіздерге ешқандай давление болмайды қазір. Сіздерге сенім жоқ. Неге дегенде басыңыздан Сөйлесіп. Сізге енді мен сіздің басыңыздан не өткенде мен жауап бере алмаймын. Не болған, не қылған. Сіз қазір барасыз, сізді мына жерде бізді неге іздеуде жүрсіз ғой. Мен қазір барасыз, тергеудің алдына барасыз. Болды, жаңағы сізден сұрақ жауап алып, жаттап жүргеніңіз, не жүрген түсіндіріп айтасыз. Болды, сосын үйіңізге бара бересіз. Бұл жерге интервью алады ешқандай. Кешіресіз, сіз кім боласыз, аты жөніңіз? Мен оперативный дежурный. Оперативный дежурный. Кім деген? Аға лейтенант Таулыбаев. Аға лейтенант Таулыбаев, хорошо. Қазір Жұмаев Аблавас кіреді, мен де кіремін ғой жанында. Сіз осы жақта күтесіз. Ешқандай давление, ештеңе болмайды. Давление, енді қараңыз, қазір осы үлкен шуң көтеріліп кеткендіктен білесіз ғой да, Европарламент тарапынан германский посольство. Ол жақтың бәрін ертең бас құрамдар келсе, сол жаққа қоясыздар. Все хорошо. Мен ештеңе білмеймін, тек мына кісі келді, сұрақ жауабын аламын. Зафиксируйте время, уақытты қараңыз. Тіркеңіз, я, зафиксируйте время. Сағат 3-тен 4 минут өтті дейді менің сағатым. 3-тен 5 кетті. 3-тен 5 кеткенде міне Жұмаев Аблавас ГУВД кіріп бара жатыр, аға лейтенант кезекші. Удостоверение бар ма сенде, Абен? Өзім айтамын. Жұмаев Аблавас. Не я придет-то просто. А жібереді шығады? Ужаться. Болса енді жаңа келгенге шығады ғой. Ақша алған жоқсың ба сен? Она что-то Людмила, здравствуйте. Доброй ночи. Скорее всего, у нас уже... Сегодня 8 августа. Нежданно-негаданно, когда я дома сидела, зашел домой мой муженек, мой муж. Я была в шоке, мы все были в шоке. Он зашел домой, вот, он жив, здоров. После 3 августа, как на нас шло давление, меня судили, всем активистам, всем гражданским лицам, которые мирно пришли поддержать нас, всем присудили статью 488, вы в курсе, мы об этом уже пишем, трубим. Всех закрыли, плюс к этому добавили статью 667, мне язык вяжется. В общем, вот мой супруг сейчас заходит, 3 часа ночи у нас в Актау, по местному времени, в Алматы уже 4 часа. Вот, мы пришли сами, потому что по нам уже бьется тревога, по Казахстану, да, потому что я дала тревогу, в 10:32 поступила в пульт управления 102 от меня жалоба, не жалоба, о пропаже мужа заявила. Вот, полицейские сработали, они действительно подали в розыск.
Мой муж сам объявился, потому что он увидел, говорит, попросил у кого-то телефон. У него есть Инстаграм. Только в Инстаграме увидел, как я бью тревогу. Заволновался и пришел сегодня. Давайте подождем. Нас туда не пропустили. Я вот сейчас приехала с дочкой. Подождем, 3 часа ночи. Вышел к нам навстречу дежурный старший лейтенант, он себя назвал, я не запомнила имя. Завел, говорит, вы сейчас ответите на пару вопросов и поедете домой. Ну, подождем. Ну, слава Богу, я действительно была не в себе, плакала, думала, его действительно убили, забрали, потому что действительно поступила угроза. Есть телефонные звонки, как он разговаривал с сотрудниками полиции, что с ним хочет встретиться начальник МПС. Вот. Сейчас ждем. Ему, ему угрожали, там в мессенджер написал, он там пост выложил, я вам вроде ссылку отправляла. Он спасался от убийства. Видимо, да, он говорит, я боялся, что меня убьют. В действительности, на данный момент у нас в Казахстане творится такое, да, из-за того, что мирные гражданские активисты пришли поддержать меня, всех посадили на 7 суток, на 10 суток. Всех оштрафовали, невзирая на то, что женщина, мать, бабушка. Всех оштрафовали, даже девушку молодую посадили на 7 суток. Конечно, у нас в стране сейчас творится такой абсурд творится со стороны органов. Конечно, он испугался. Ну, мог бы хотя бы меня предупредить. Ну, просто я забила тревогу. Ну, этим я вообще... От этого я вообще не жалею, наоборот. Теперь они будут знать, что со мной играть нельзя. Я им говорила, я им предупреждала, если в нашу сторону будет какое-нибудь еще беззаконие, я еще такой Казахстан подниму. Я подниму весь Казахстан, не только Казахстан, я подниму весь Европу. И у меня это получилось, я не жалею об этом. Главное, что Аман Есен приехал, мой муж, мы были в шоке, если честно. Я была в шоке, я была шокирована, я обрадовалась. Все. У него были... Да, он говорит, им запросто, потому что действительно с его стороны была угроза. Он постоянно говорит о несправедливости полицейских. Все, давайте я прерываю прямой эфир, у меня батарея садится. Увидимся. Я позже выйду в прямой эфир, как он выйдет оттуда. 3 часа 5 минут он зашел в Мухтар Аблязов мне пишет. О, здравствуйте, Мухтар Аблязов. Облава сделала все правильно. Да. Не сомневаюсь. Но просто он заставил меня волноваться. Сволочь такой. Я действительно испугалась, думал. Когда вчера шел дождь, такой сильный дождь пошел у нас. Давайте я вам покажу. То есть от ливня... Результат от этого ливня, вот даже потолок развалился, видите? В общем, действительно, я испугалась. Шел ливневый дождь, его нету, вдруг его убили, где-то бросили, и он не может позвать нас на помощь. У меня действительно был такой страх. Я плакала, даже читала намаз ночью, молила Аллаха, чтобы он был живой. И даже когда вот эти разыскные мероприятия шли, я не верила. Я до конца думала, что его прячут. И после вот этого всего мероприятия, которое происходит, завтра будет в Талапкере, ас, его потом вытащат. У меня были такие сомнения. И, впрочем, посмотрим, что будет дальше. В принципе, то, что было 3 августа, которое оформили незаконный штраф 488, часть 11, это вообще абсурд. Из-за того, что человек пошел в МПС,
и стоял рядом с КПП и спрашивал, где моя супруга, где моя супруга. Из-за этого ему влепили 488 статью. Это что за абсурд? И вообще то, что происходит в нашей стране, я это словами не могу описать. 3 августа к нам приходят сотрудники пробации, и они знают, что я всегда иду с мужем, поддерживаю его во всем. Муж заходит в здание пробации, и вот это, ко мне приходят 2 полицейских, подошли. Вы пройдемте с нами. 24 июля в Талапкере вы участвовали в несанкционированном шествии и так далее, тралля тополя. Мы должны оформить на вас протокол по такой-то статье. Я говорю, подождите, вы же мне должны дать повестку, заранее уведомить об этом. Нет, пройдемте с нами, пройдемте с нами. Я успела передать свою сумку активистам, нашим девчонкам, и зашла сама. И в этот момент, после как меня завели в здание МПС, выходит выходит мой супруг из здания вот этого пробации и обнаружил, что меня нету. И видит друзей наших. И они сообщают, что Айгуль завели в МПС. И он в шоке был от этого, понимаете? Каждый раз нарушаются права. Могли бы принести домой повестку, правильно оформленную повестку, уведомить меня. Айгуль, у вас будет суд, или не знаю, как у них это говорится. Нет, взяли просто так. Я пришла с мужем на пробацию, а меня заводят в МПС. Как будто такое ощущение, я еще раз говорю, они просто обманным путем выкурили меня из дома, понимаете? По-другому, как это можно объяснить? Все. Да, это Нурботу смеются, ох, как им хорошо теперь, чешутся. Бастарына келсин, короче. Позже я выйду в эфир. До встречи.